Hoş geldingizler. At kөліктеріңіз аман ба? Алла деп. Алла деп. Ал жыл құтты болсын. Қыстан қалай шықтыңыздар? Қыстың өзі жақсы болды ма? Аяқ жағы қиындау болып атқан болу керек. Ауылдағы туғандарға. Біз енді ештеңе етпейді. Қаланың өзінде де қиын болып қалды. Өздеріңіз сияқты жақсы адамдар келді. Қолдарыңызға су құйып, бір бата алып алайықшы деген ниетіміз бар еді. Ал баталарыңызды алсын Құрманғазы балаларыңыз. Рахмет. Өркөніңіз бақытты бол. Бала кезімізде таласушы едік. Қолға су құямыз деп, бата аламыз деп. Тура сол рахмет айналайын. Сол сіздердің баталарыңыз ғой бізге ауладай қажет болып тұрған. Ой, Құрманғазы, рахмет. Баяғыда ертеде молда бол деп бата береді екен. Одан кейін бертінде мұғалім бол дейді бала кезінде. Темірғали Көкетаев Иманақтай ауылдан шыққан ғасыр адамы. Әлемді аузына қаратқан Абыз Ақсақалдың Наурыз мерекесі жайлы пікірін біліп, ұлыстың ұлы күні батасын алдық. Кеңес Жұмабеков батыста туып өсіп, Қарағанды жерінде тамырын кеңге жайған ақсақал батыс пен арқаның наурызының айырмашылығын айқын айтты. Қойлыбай Асанов Қойлыбай ағамыз қазақтың жаңа жылын жоғары деңгейге жеткізу үшін не істелу керек екенін айтып, өз ұсынысын білдірді. Ал міне, үлкен дәм келді. Атамызға бас ұсынып жатырмыз міне кейініз. Бәрекелді. Бисмиллахи. Ас болсын. Рахмет. Айсын. Құрманғазы енді өзің жақсылап тұрып, кесектей, мынау жапырақтап тұрып, әкелеріміздің алдында қазір емтихан тапсырамыз. Сүрініп кетуіміз мүмкін, мүшені дұрыс тартпай қалуымыз мүмкін. Ал илай әмин. Бұдан бата беріп жүріңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынау асымыз адал болсын. Мына көңіліміз жарқын болсын, еліміз аман, жүргіміз тыныш болсын. Алла. Әмин. Мынау қазір енді уақыттың жоқ заманы ғой әкелер. Әңгіме осы мынау. Сондықтан барлығы қысқарған. Қазір мынау мүше тартудың өзін ұмытып бар жатқан жайымыз бар енді. Дұрыс тартып жатырмыз ба осы мүшені? Мен қазір мынау бір құлағын ең кіші қайсың осында? Жасы жағынан. Бізде ең кішісі осы жерде Жансерік деген. Жансерік, кел. Жансерік ағаның қолына ал. Атаңның қолына. Атаңның қолына ал. Дастархан басында осы қазақтың табақ тарту мәдениеті туралы айтып отырсаңыздар, біз нені ұмыттық қазір, нені дұрыс жасамай жүрміз? Негізі шеке деп айтқан дұрыс қой негізі, е? Шеке деп айтқан дұрыс қой. Шеке дегенде, шеке деп, мысалы, жылқы үлкен малдардыкін бас әкелдік демейді ғой. Үлкен малдық, мысалы, шекесі екіге бөлінеді ғой енді. Жылқы мал болсын шеке дейді, қара мал болса да шеке. Енді мынау қойдыкін енді шеке демейді, қойдың басы, бастырды. Бір қойдың басын тартты дейді. Жігіттің осы сыналатын кезі ет турайтын уақыты ғой өзі. Иә. Ал қазір етті көбіне турап әкелу біз үшін жеңіл болып кетті. Біз үшін дегеніміз яғни осы қалада өсіп жетіліп келе жатқан қауым үшін. Енді осы билен алып кетпей ме, қалай ойлайсыздар? Жалпы мынау қазақтың үлкен дәмі ет қой енді. Осылай мүшемен тартылады ғой. Әр шаңырақта осылай мүшемен тартылу керек. Ал енді жаңағы турау деген мәселе шығып жатыр ғой. Бұл турауға кәдімгідей оның бізге керегі жоқ. Қазақта ондай дастарханға етті турап әкелгенін көрген жоқпыз деп айтушылар болады. Бірақ заман деген бар, уақыт деген бар, қоғам деген бар. Қазіргі уақытты білесіздер мысалы. Сондықтан мына үлкен тойларда мысалы турап сол әкелет үстіне жаңағы кейбір білетін кісілер жаңағы омыртқасын, жамбасын сыйлы. Осындай басты немесе шекені бөлек әкеп жатады. Ал жалпы етті турап әкеп беріп жатады. Бұл енді көп халықта мысалы қолдауға ие болып жатыр қазір. Дұрыс, осы дұрыс. Кеңес атамнан сұрағым келіп отыр енді мынау арқа жерінде ет тарту жалпы сіздерге қарағанда айырмашылығы бар ма? Бұдан
қандай өзгешеліктер, өзіңізге керегін қандай нәрселерді алдыңыз? Қандай нәрсеміз дұрыс, қандай нәрсеміз бұрыс дегендей ғой. Бәрі де дұрыс қой. Бұл енді шын мәнінде ер тартуға келген кезде, бұл енді мынау арқаменен солтүстік Қазақстан нағыз, мен ойлаймын, нағыз қазақи дәстүрді қатты ұстаған. Және де сол ет тураның өзді мені қарап отырып, сен жалпақтап қалай әдемі турап отырсың. Дәм ала бер. Алыңыздар. Ас болсын. Ұлыстың ұлы күні Наурыз деп жатырмыз. Наурызды өзі жалпы қазір осы уақытта дұрыс тойлай алып жүрміз бе біз? Наурыздың өзі негізі философиясы мәні неде осының атайлар, әкелер? Айтып отырсаңыздар. Бірінші Наурызды мағынасы енді көп, бірақ бірінші мағынасы уақытқа байланысты ғой. Тура 21-нен 22-сіне ауысқанда күн мен түн теңелет, сосын күн ала береді. Жарық ала береді. Қараңғыдан жарық көп, суықтан жылы көп сөйтіп. Жаңа жылдың басталуы, содан кейін адамзат баласы жаңарып, ескі жаманның барлығы, реніштің барлығы қалып, жаңа туғандай болып, деп мен өзім солай деп ойлаймын. Бұл 22-сінде Наурыз, әз Наурыздың келерінен бір 10 күн бұрын тойланады біздің жақта. Көрісу дейді. Енді ескіше бірі ғой бұл. Иә, ескіше бірі. Сонда қалай дейсіз ғой, біздің бала кезімізден айтатын, көрісу күні Наурызбенен ауыстырып алмаңыздар. Наурыз күні тойлаймыз. Бір-бірімізге барамыз. Ал мынау неге десем, бұл көрісу деген қалай. Мысалы, арқада да солай. Біздің жақта да солай. Қыс қатты ғой. Әрбір ауыл, мысалы, 4-5 үйден, әрбір біреу таудың етегінде, біреу бұлақтың басында алыс-алыс. Қыста ешқандай қатынаса алмайды. Бір-бір қатынаса алмайды. Ал енді мына Наурыз келердің алдында апырмай, анау ауылдағы ел жұрт аман бекен, барып біліп келдіп, біреу жіберер екен, барып көрісіп қайт деп. Ол көрісіп келем дегені, ол ешкім өмірден өтіп кеткен жоқ па? Айтса, Наурыз күні тойлаймыз деп кіріп барса, ал ол үйдің ақсақалы болмаса біреу ауылда қайтыс болған болса, көңіл айта алмай қалды. Сондықтан бұл қазіргі тілмен айтқанда барып біліп қайту үшін көрісіп қайтам дейді. Сол ана кісі өмірден өтіп кеткен екен. Ана үлкен кісінің шешесі кеткен екен. Ананың баласы осылай болған екен деп біліп келеді. Содан кейін бұл жаңа той тойлап, бірден той тойлау емес, алдымен ауылдың шетінен кіріп тұрып, жаңағы құтты болсын айтатындарына үйініп, ең соңынан келіп тоқтап, жаңағы көңіл айтатын үйлерге кіреді. Әлі қазақта бар ғой, көңіл айтқан үйіңе барғаннан кейін ешкім үйіне кірме деп. Сол үйден сол жаңа көңіл айтып, біздің осы жаққа келгеніміз ең бастысы мінекей Наурыздың несінде сізге көңіл айтайық деп келдік деп жаңағы көрісу сол. Біздің жақта солай деп. Енді көрісу деген сөзді кейде дұрыс түсінбей жатамыз ғой бір. Біз мысалы мынау Алматыда оқыдық қой. Біздер оңтүстіктің жігіттері болады. Сонда жаңағы Наурыздың алдында олар жарапазан айтамыз деп дайындалады. Біздің жақта жарапазан білмейміз біз. Шын айтайын. Жарапазан айтылады бізде. Наурызда ғой, Наурызда. Наурызда. Ал енді сосын ойбай көрісу күн десек, жаңағы жатып алып ренжиді. Көрісу деген өлген кісіге барады. Айтпаңдайды деп. Ондай той жоқ деп. Бізде арқада солай енді көрісу деген өлген кісінің үйіне барып көңіл айтқанда. Көрісу да, көрдіңіз бе? Батыста мысалы көрісу басқа мағынада. Бір-бірімен қауышу. Қауышу, міне. Амандасу деген сияқты. Содан кейін бұл жас балаларға бір жағынан үлкендерді сыйлап өсуге, сөз үйренуге керемет жақсы. Мен бала кезімде әкем жарықтықмын. Мен 5 жастамын. Шалқар деген жерге көшіп бардық, әкем парторг болып. Сонда барған кезде айтты, ертең Темірғали деген атаң бар. Сол Темірғали атаңа барып тұрып, амандас. Ғазия шешең екеуіңді көрісесің. Ертерек жат деді. Мен десем, сен барасың, ертең көрісу күні атаңа барып көрістеді. Мен тағыртың ерте оятты, етігімді киіп, кішкене біздің жақта қардың еріп жатқан кез ол. Әкем үйдің сыртынан шығарып салды, ана үйдің терезесі жарық түсіп тұр. Сол үйге қарай мен жеткенше қарап тұрдым. Бардым, кірдім, үйден кірдім. Сосын, неге келдің деді? Жоғары шық деді. Мен де, кім жіберді? Папам жіберді. Не деп жіберді? Атаңа барып, шешеңе барып көрістеді деп. Енді көріспейсің бе?
Сосын мен жайлап қана барып тұрып, ер шетінен осындай дастархан басында отыр екен, бардым да атаға қол создым. Жоқ, олай көріспейді. Ер азамат деген ассалаумағалейкум деп көрсетті. Сосын мен бардым, қолымды бердім. Не де керек деді. Мен сәлем бердік дедім. Сәлем бердік емес, азаматсың ғой, көрісуге келіп тұрсың. Ассалаумағалейкум деді. Ондайды айтып көрмеген. Әлі 5-ке толмаған кез ма? Ассалау, мәлеу деп жылап жүрді. Сосын жаңа шешем бәрі келіп мені жуатып қойып, енді әкем бар тұр қой, балам жылат деп айтамын деп, кәмпиттерін, құрт майларын бәрін беріп, солай шайымды беріп, содан кейін үлкен қызы мені үйдің жанына дейін апарып тастады. Содан кейін атамның айтқан жаңа Темірғали атамның, балам, үлкенді көрсең, алдын кесіп өтпе, ассалаумағалейкум деп барып қолыңды бер деп. Содан мен ассалаумағалейкум деп қолымды беріп амандасатын болып, содан тілім ассалауға үйреніп кетті. Тәрбие. Мәдени тәрбие. Мынау арқа жарқаға жалпы арқаның қазақтарымен қоса батыстың қазағын шақырғандарың өте дұрыс болды. Мынау әр жердің бұны несі ғой, әр қилы ғой енді қазақтың Жетісуда, Арқада, Сырда, Алтайда, Атырауда деген сияқты ол қазақтың ұланғайыр жері, ұланғайыр байтағы. Ол жерде кішкене болса да өзгешеліктер болады ғой. Мынау кісі кең енді мынау батыстың жаңа көрісу деген несін айтып жатыр бізге. Ол 10 күн бір болады дейді, 14-інде басталады деп естиміз. Ескіше Наурыз ғой? Ескіше Наурыз. Наурызды тойлау деген сөз кигіз үй тігіп, шапан киіп алып, көстеңдеп жүру емес. Бұл өте терең философиялық мәні бар. Көшпелі өмірде біз енді парсыдан кірген Наурыз дейді ғой. Бұл жаңағы Темкең айтып отырғанда ежелден көшпелі елдің тұрмысына әбден сіңіскен біздің далалық үлкен философиямыздың нышаны. Бұл Наурыздың жалпы мүмкін жаңа заманауи формасын қалыптастыру керек шығар. Неге сол ескіше, баяғыша тойлай беруіміз керек? Мынау бүкіл салт дәстүрімізді өзіңіз айттыңыз, тұрмыстық салт дәстүріміз неге осы Наурызға келіп тірек қоямыз? Солтүстікте бір Наурыз уақытында болып қалдым. Сонда мысалы үйіне қонақшы Наурыз, жаңа Наурыздың осындай дәм бәрін беріп, Наурыз той осылай Наурыз көжесін беріп, баласын тұсауын кескізіп. Мынау балам еді, осы Наурызға арнайы ұстап отырмыз сіздермен, ал баламыз тұсау. Мен жалғыз, осындай жақсылықтарды солай кіргізіп отыруымыз керек. Ал біздер қай уақытта жасаймыз? Наурыз дедік пе, сахнадан болсын, тек қана тұсау кесу, бесік кесілу, басқа кәдімгі оған көз үйреніп, танымдылық. Ол міне 30 жыл болды, қазір Наурыздың тойларына бастағаны 30 жылдан асып баратыр. Енді ол танып бітті Наурыз мерекесі. Басқа ұлттар да біледі. Осы уақытта Наурыз болатын. Сондықтан басқа формасын, басқалай жаңа салт дәстүрімізді осыған икемдеуіміз керек. Осы қысқа аязға икемдеуіміз керек. Бұл тек қана мысалы оңтүстікте жарапазын айтып далада болады екен деп далаға көшіп беруімізге болмайды. Өзіміздің тұрғылықты осы арқаның жерінде қысыма, сол қысына лайықтап өткізуіміз керек. Осы жаңа жыл келе жатыр дегенде қарашаның аяғында шырша ілетін мен көзім көріп жүрді. Ол кейіннен қаттырақ айта бастағаннан кейін де желтоқсанның басы ақыры бір 2-3 апта бұрын, 1 ай бұрын дайындалады. Осы неге Наурыз келе жатыр деген, неге Наурыз келе жатыр, Наурыз айтуға Наурыз келе жатыр деген бір жазулар көшеде әдемі керемет безендірген, Наурыз келе жатыр деген, Наурызды қарсы алайық деген сияқты бірде-бір көрмейміз. Жүріп келеміз де, бүгін Наурыз той екен дейміз де, сол күн тойлап, ертеңінде ұмытып кетіп жатамыз. Олай емес. Наурыз келе жатыр деген адамның көңіліне көктем қуанышы, көктем мерекесі, ұлық мереке келе жатыр деген неге сондай алдын ала жаңа жыл сияқты неге сөйтпейміз деп кейде ойланасың. Менің ойымша қазақта 2 мереке бар. Біреуі тәуелсіздік күні, ал бұның философиялық мәні бар. Бұл табиғи нәрсе. Ешкімнің бұйрығымен, ешкімнің қалауымен емес. Табиғат солай. Анау жұлдыздардың, анау планеталардың бәрінің орналасуы бір қалыпқа келеді. Бүгін енді мейрам ғой, үлкен мереке. Осында әкелеріміз, аталарымыз отыр екен деп. Мейрам тойдың үстінде жақсы бір құттықтау өздеріңізге, құттықтау әнін арқалап келіп отырған осында. Бекжан әкей балаларыңыз бар. Ортаға шақырып өздеріңізбен амандасып кетейін деп келіп отыр екен. Бекжан шақырып бір жақсы бір ән тыңдасақ.
Ала текшенің етегін даяп, ерте шықсам ауылыңа, жетем бе сарбидай, сағындым қалқам ауылыңды. Ақтамақтан емінтім, бір ескетсең айналақтап қасыңнан, кетем бе сарбидай, сағындым қалқам ауылыңды. Есіктің алды талғайың, басыңда тұрма жаздайың, қалқата еске түскендей, сағынып сонда сарбидай әнін салғаның. Тарылмай қойды ғой, бассам бірігін сенсіз алған секілді, өмір шіркін сарбидай, сағындым қалқам дауысыңды. Сарылтып алыстан келгенім даяп, кермаралдай керіліп, шықсаң шіркін сарбидай, сағындым қалқам ауылыңды. Есіктің алды талғайың, басыңда тұрма жаздайың, қалқата еске түскендей, сағынып сонда сарбидай әнін салғаның. Сағынып сонда сарбидай әнін салғаның. Әңгіме бүгін Наурыз туралы болып жатыр ғой. Наурыз туралы. Мынандай бір мәселе бар да, көптен бері бір көк үйде жүрген, кейде өзім ойлап жүрген мәселе осы. Аяз ата дейді ғой. Кішкентай балаларымыз болды. Балаларымыз жас болды ғой кішкентай. Bir оқиды, неле ойға барып жаңағы сөйтіп жүрген кездерінде Аяз атаға хат жазатын. Хат жазып, сол Аяз атаға жақсы тілек жазып, астына жаңағы қойып қояды шыршаның астына. Ол енді жүздеген, мыңдаған, бәлкім миллиондаған осы қазақ отбасында болып жатқан шаруа шығар. Сол Аяз ата келеттағы жаңағы бәрін сый-сияпат таратады мектептерде, балабақшаларда. Сол балалар осылай қалыптасып өседі. Жаңа жылда Аяз ата келеді дейді. Оған есейіп ес білгенше сеніп жүреді. Содан солай қалыптасқан сондай бір ұғым пайда болады. Санасына сіңіру. Санасына сіңіру. Ал неге біз осы Наурызда Қыдыр ата келеді ғой? Біздің Қыдыр атамыз келеді де бата береді, Аллаху акбар, одан кейін Қыдыр атаны көрмейсің ғой жерден. Бата береді де кетіп қалады. Осы Қыдыр атаның, қасиетті Қыдыр атамыздың біз неге тұлғасын, неге рөлін кеңейтпейміз? Неге ел балашаға жас бүлдіршіндеріміз Аяз атаны кетеді, неге Қыдыр атаны солай сағынып күтпейді? Мысалы Қыдыр ата келгенде, сол жаңағы балабақшаға мектепке барып, балаларға батасын беріп, кім жақсы оқыды, соған міне сый-сияпатым бар деп, әрқайсысына керемет жақсы сый-сияпаттарын ұсынса, ол жылда келіп тұрса, ол осылай қалыптасса, балалар Қыдыр атаға хат жазатын болса, осындай тілегіміз бар деп, ең үздік оқушы, ең үздік спортсмен, ең үздік жаңағы көрсеткен балалардың мақтау дипломдарын сол Қыдыр ата беретін болса 22 наурызда, сонда елдің бәрі Қыдыр атаның қолынан осы мақтау қағаз, Қыдыр атаның қолынан үздік деген осындай бағасын алып, Қыдыр атаның батасын алған деген сияқты. Қыдыр атамыз жай келіп бата беріп қана кетпей, сол сый-сияпатын ала келсе, Құдайға шүкір, соның дорбасын толтырып беруге болады ғой бізге. Аяз атаға толтырып жүрміз ғой. Осы еді айтпағым. Отбастарыңызда аналарымыз, келіндеріңіз Наурызға қалай дайындалып жатыр? Үйде бар ма сол? Енді аурасын қалыптасты. Осы
наурыз әптеп тәуелсіздік алғаннан бастап басталды ғой. Содан бастап шын мәнінде жап жақсы, тіптен ауылдарға дейін. Қалада әрбір қазақтың үйі сөйтеді ғой деп ойлаймын. Менің көршілерім бар, барлығы да сөйтеді. Наурыз көжені міндетті түрде пісіреді. Міндетті. Бір-бірінен сұрап жатады. Жеті салатын зат, ет, сүт, қайсы, анауыз қанша, мынауға қанша сұрайды бір-бірінен. Қазір қалыптасып қалды, наурыз көже қалыптасты. Енді тек мынау өткізу мәселесін кішкене жандандыру керек. Жаңа жыл сияқты әлі бір қалыпқа түскен жоқ. Бүкіл халық болып тұрған бір ізбен ағылған жоқпыз әлі. Енді Алла нәсіп қылса оған да жетерміз. Алла соны күтіп отырмыз. Енді мына жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, біраз зиялы қауым деп. Осы наурыз айында расында да біраз атақты адамдар дүниеге келіпті. Соның ішінде мысалы үшін менің атам Темірғали ата, сіз наурыз айында туыпсыз. Шын айтыңызшы, наурызды көп күтесіз бе әлде туған күніңізді көп күтесіз бе? Мен туғанымды вообще күтпеймін. Туғалы, кейімді үлкейгеннен кейін... Үлкейгеннен кейін... Тойлап жүр, әтпесе туған күн дегенде жас күнімнен де білгенімізде жоқ. Және менің туған күнім екеу. Біреуін өтірік жасаған. Қазыкен өзіне таяп сағыз. Кіші болсын деп жасаған ғой. Сосын кейін архивтен тауып, документ. Менің фамилиям және қазір Көкетаев деп іздеп жүрсем, Абилдин екен ғой. Менің інілерім барлығы Абилдин. Сонда 25 март. Шеше айтатын. Қазыкеннен бір ай ерте туғансыңды. Бір ай бес күндемін. Наурыз көженің алдында, наурыздан кейін туғансың 2 күн дейін. Шешейдің айтқаны Өздеріңіздің естеріңізде қалып қойған бір қызықты наурыздарыңыз, естен кетпейтін наурыздарыңыз. Қалып қойған жаңағы айтқан мен арт жағын көріп қалдым наурыздың. Ананы тыйым салғаннан кейін де ауылда осындай киіз үйге шығып, былай жылырақ болғанда. Содан кейін анау әбдіре дегендері болады. Шешелердің соны алып, сондағы жаңа киім нәрсенің бәрін шығарып іліп қояды. Сосын өздерінің де анада жатқан жаңа киімдерін киіп, киім-кешегін бәрін жаңа киім киіп жүреді. Болса болмаса онда бір 10 шақты үй болды ғой деймін. Мысалы, кілт деген өмірі, құлып деген өмірі жоқ, жауылмайды. Әркім өзі кіріп, сөйтіп тойлап жататын. Былтырғыдан бері ғой, пандемияға байланысты ғой. Былтыр өтпей қалды, биыл да енді өтпей қойды, отбасында болады. Одан бұрындары жалпы Қарағандыда мынау Бұқар жыраудың бойында үлкен киіз үйлерді тігіп тастайтын. Енді ол барды бар, жоқты жоқ деп айту керек қой. Ой, құрыдық дей беруге болмайды. Енді жалпы жыл 12 айдың ішінде тура сондай масштабта тойланатын мереке болған жоқ. Тіпті қанша жерден шыршасын қаптатып қойсын, ол жаңа жылда әйтеуір отбасылық сөйтіп өтеді. Ал енді бүкіл жаңа бұқаралық халықтық сипат алатын наурызды шығарып жүрді. Оны енді таза үйткен жоқ деп айта беруге де болмайды. Баяғыдағы 88 жылы неде болдым ғой, сонда жаңағы айтып жатсыздар ғой, наурызға байланысты. Айтысқа бардым, айтыста жаңағы Жетісудың бір ақыны, осы Нарынқол жақтікі ме, сол Кеген жақтікі ме бір ақыны келіп, айтысып отырмыз, наурыз айтыс алғы, Асқаров марқым тірі уақыты. Сон жаңағы бұқасы бар екен жаңағы ақынның үйде, бұқалар өсіреді екен де, сиыр, өгіз. Содан жаңағы наурызды жырлайық, енді алғашқы болып жатқан наурыз деп тақырыпты наурызға, енді ол кезде жас кезім ғой, енді кәдімгідей ештеңеден тайсалмай жүретін уақытымыз ғой. Мұш шайына от бүркіп дейтін заман, 20-ның үстіндегі кезіміз. Сол жаңағы наурызға кеп, алғашқы ұлық мейрам осылай дейді, ана қоймайды, бұқасын жаңағы айналып әкеп, сиыры айналып әкеп, бұқаларым үйде осындай деп. Сонда айтқанымсыз, Зағыпар ағаларымыз әлің үшін күледі соны. Келіп едім наурызды жырлайын деп, ағам отырып бұқасын бұлдайын деп айтқан сөздер есімде қапты да. Содан кейін мына қазір 20 шақты мемлекет тойлайды наурызды. Жалпы қазір мынандай үлкен ғалымдардың ортасында сөз болып жатыр. Жалпы дүние жүзінде
жаңа жылда бүкіл дүние жүзінде 21-ден бастау деген. ЮНЕСКО қабылдады. Бірақ ЮНЕСКО кішкентай ұйым ғой. Қазір онда қаралып жатыр. 56 мемлекет қолдады. Өзі 200-ге таяу екен ғой мемлекеттер. Иә, сол енді бір 100 шақтысы қолдайтын болса, онда жалпы мына Григориан құриды. Сосын оның орнында. Ой, керемет жаңалық айттыңыз ғой, тамаша. Ол дүние жүзінде уже болып жатқан. Иә, сондықтан бұл табиғи жаңа жыл. Осындай тамаша нәрсе екен. Иә. Шынында да жаңағы телевидениенің или анау интервью беріп отырғанда үйтпеңіз, бүйтпеңіз, анауы олай болды, мынау бүйтіп жатыр деп ан жақтан бүйтіп адамды жынды қылады. Өзіміздің үйде шай ішіп. Арқа-жарқа әңгіме ғой. Аты да керемет сөйлейтін адамдар, керемет білетін адамдар жоқ емес бар ғой. Талайларды мысалы естіп көріп жүрміз. Анау барып студияға барғанда қап самсаған қалың прожектор жарқ ете қалғанда санасындағының бәрі ұшып кетеді дағы, тілаузы байланып, қайта терілеп, не ойын айта алмай, не айтам деп келген ойын ұмытып сөйтіп отырады да. Ана қазақ отырыс қой, дастархан басындағы қазақ отырыс бұл жерде барлығы кәдімгідей бүкпесіз айтылады, шынайы айтылады, қисайып отырсың ба, жоқ әлде жантайып жатсың ба, онда ешкімнің қазақ осылай отырып әңгімелесін ғой. Жаңағы әнші жігіттерге әнін айтып, мысалы осылай сөйтіп әңгімелескен. Өзі тем более қазақтың алдында бір табақ ет тұрса, айта береді әңгіме. Жемей қойсын етті, айта береді. Шынында да жігіттер бір өте тамаша бастаманы көтеріп отырсыздар. Және де бұның формасының өзі, мынандай болуы, формасының өзінде де ұлттық руханияттың желі есіп тұр. 22 наурыздағы тілектердің бәрі қабыл болады дейді ғой. Осы алла деген алақан жайып атамыздан жалпы қазаққа. Қырықтың бірі қыдыр дейді, кім біледі, сіз қыдыр ата шығарсыз. Атаңыз болсын. Жалпы қазақ деген өзі ұлы халық. Бізді мақұлық қойғаны болмаса, әлі де бірақ біздің санамызда, біздің ұрпағымызда өшкен жоқ. Қанша өшірем деп, 300 жылдан бері өшірем деп келе жатыр бүкіл ел, бірақ өшпейді. Өйткені оның ұрығы сондай, оның тегі сондай. Ол ешқашан өту мүмкін емес. Сондықтан Алла тағала өзімізді шын мәңгілік ел болайық. Қазақтың әдет ғұрпы, салт санасы, құндылығы ешқандай халықта жоқ. Тек қазақта ғана керемет құндылықтар бар. Сол құндылықтардың барлығы Алла қайтадан қайтарылып, еліміз өсіп, өркендеп, жаңа гүлденген Қазақстанда өмір сүретін болайық. Амин Алла. Ал енді ата батаңыз қаулы болсын, құрғылға бата жүрмейді. Біздің арқа-жарқа бағдарламасының атынан өзіңіздің иығыңызға жолымен, жөнімен осы шапанды жауыға рұқсат етіңіз. Туған күнді керек қойын дейсіз, әлі? Хабарларың қазақ халқында өркендеп, гүлденіп, өзінің дүние жүзінде дұрыс орын алуға жәрдем болсын осы. Ал келіңіз.